Елімізде жеңілдетілген автонесие бағдарламасына тағы қосымша қаражат бөлінбейді. Бұл туралы премьер-министрдің бірінші орынбасары мәлімдеді. Роман Склярдың айтуынша, қазынадан Бәйтерек холдингі мен оның жеңілдікпен несиелендіру құрылымына 88 миллиард теңге бөлінген. Утиль алым қаржысынан 100 миллиард теңге беріліпті. Осылай айналымдағы ақша 188 миллиард теңге болған. Бағдарламадан мал әрі сұранысқа ие болғанымен қаражат ұлғайтылмай. Өйткені үкімет өз тарапынан жұмысты орындады деді Скляр. Автонесие бойынша салынған қаражат көлемі 188 миллиард теңге. Бұл әзірше жеткілікті. Айналымдағы қаражатты ұлғайту үшін жақын арада артық инвестиция салмаймыз. Өйткені алдымызда бұдан да маңызды міндеттер тұр. Бағдарлама жүзеге асты. Әрине, тұрғындар тарапынан бірқатар сұрақтар бар, бірақ қаржыландыру револьверлік негізде жүреді. Біз бұл ақшаны алмаймыз.